Облыс әкімі Ерлан Қошанов Нұра ауданында ұйымдастырылған агрокеңеске қатысты. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын жиында ауыл шаруашылық саласындағы өзекті мәселелер қарастырылды. Сонымен қатар жиын барысында көктемгі егіс жұмыстарына дайындық, мал тұқымын асылдандыру және шаруаларды ауыл шаруашылық техникасымен қамту шаралары да талқыланды. Нұра ауданында халықтың негізгі кәсібі егін егіп мал асырау. Қайнар шаруа қожалығы да агроөнеркәсіпті жете игеріп, жаңа технологияны пайдалануда. Бүгінде шаруа қожалық мыңнан аса мүйізді ірі қара өсіріп, ет өнімдерін өндіреді. Қайнар облыстағы ең ірі асыл тұқымды мал өсірумен айналысатын ұжым. Мұнда 85 трактор, 63 егін жинайтын комбайн және басқа да техникалар бар. Облыс әкімінің сапарына орай шаруа қожалығы арнайы көрме ұйымдастырған. Онда бірлестік өзінің асыл тұқымды малдарын және ауыл шаруашылық техникаларын халық назарына ұсынды. Сонымен қатар аймақ басшысы осы Щербаковск ауылындағы отбасылық дәрігерлік амбулатория, мектеп және спорт сауықтыру кешені сынды бірнеше әлеуметтік маңызға ие нысандарды аралап шықты. Агрокеңеске облысымыздағы барлық аудандар мен ауылдардың әкімдері қатысты. Қозғалған басты мәселе ауыл шаруашылық өндірісін арттыру. Мамандардың айтуынша мақсатқа жету үшін жүйелі жұмыс жасау қажет. Айтып өтер болсақ, өткен жылғы көрсеткішке қарағанда осы жылғы өндіріс деңгейі 107%-ға жетуі тиіс. Для этого необходимо 2017-2021 жылдарға арналған Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығын дамыту мемлекеттік бағдарламасына 8 бағытына байланысты жұмыстар жасайтын боламыз. Биылғы жылы егіс алқабын әртараптандыру жоспарына сәйкес арпа, сұлы және көпжылдық шөп сияқты азықтық дақылдар алқабын арттыруға шаралар қолданылатын боламыз. Сонымен қатар бәсекеге қабілетті өнім алу мақсатында картоп және көкөніс алқаптарын да кеңейту жоспарлап отырмыз. Кеңеске қатысушылар биылғы жылы егістік жұмыстарын бастауға техника жеткілікті екендігінде атап өтті. Көктемгі егін науқаны 15 мамырда басталады деп жоспарланып отыр. Аймағымыздың шаруа қожалықтарына көмек ретінде 19 мың тонна дизель отыны бөлінген. Осы отынды жеткізу мәселесі билік қолдауымен шешілетін болады. Сонымен қатар жиында фермерлер жетістіктермен бөлісті. Айтып өтер болсақ, Қайнар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы мал шаруашылығындағы табыстары туралы мәлімдеді. Біздің шаруа қожалықта аралас джабе, таза тұқымды жылқылар сонымен қатар әулие көлдік ірі қаралар өсіріліп жатыр. Мал шаруашылығы жақсы дамып келеді. Сондай ақ биылғы егістік науқанына біз толық дайынбыз. Әрине облыс әкімдігі мен ауыл шаруашылығының министрлігіне барлық шаруа қожалықтарының атынан алғысымызды білдіреміз. Ал кәсіпкерлерге биылғы науқан сәтті өтсін деп тілеймін. Агрокеңеске ауыл шаруашылық министрінің орынбасары Қайрат Айтуғанов та арнайы келді. Вице-министр жиында ауыл шаруашылығына мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау жайлы толығырақ түсіндіріп өтті. Сонымен қатар кездесу барысында өзекті мәселе де сөз болды. Тыңайтқыш жеткізуге бөлінетін инвест субсидия жайлы да біраз сұрақтар қойылды. Шаруаларды толғандырған сұрақтармен таныс болған облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына барлық өзекті мәселені бірлесіп шешеміз деп сендірді. Рахмет, бүгін бір жақсы әңгіме болды, талқылау болды. Сол алдағы барлық күш жігерімізді біз сол елбасы қойған тапсырма бар, ауыл шаруашылығын алға қарай жылжыту, алға қарай игеру, ауылды абаттандыру, ауылды көркейту, соның барлығына біз бәріміз бірге атсалысуымыз. Мен сөзімнің басында айттым, кеше ғана мен Астанадан келдім. Үлкен-үлкен мәселелерді қойды аудан әкімдерінің алдына. Бүгін міне аудан әкімдері осы жерде отыр. Мен кейін тағы сіздерді бөлек жинаймын. Үлкен ірі мәселелер бар. Оның барлығын біз бірігіп шешуіміз керек. Сондықтан да барлығыңызға бүгін алда жақсы, табысты күндер болсын деп тілеп айтам. Биылғы кездесуге алғаш рет Қарағанды облысының әкімдігімен өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойған Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық білім ордасының өкілдері қатысты. Ғалымдар көктемгі егіс жұмыстарына арналған ұсыныстарын келген қонақтарға таныстырды. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.